жер бетіндегі әр ұлттың өзіндік болмысы, табиғи сипаты бар. Ертеден Қазақтың ел билеу жүйесіндегі халық пен биліктің арасындағы көпір қызметін атқарған институт ақсақалдар кеңесі. Бүгін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бастамасы мен 1-ші республикалық ақсақалдар кеңесінің форумы өтті. Ақсақалдардың әрине біз олардың өмірлік тәжірибесін, білімін осы біздің болашақ ұрпағымыз жастарға дұрыс тәрбие беруде, имандылықты дамытуда және мынау салт-дәстүрді кеңінен насихаттауда, діни ағымдардың әртүрлі алдын алуда ақсақалдармен бірігіп, Алла қаласа елдің бірлігіне қызмет жасаймыз деген ойымыз бар. Алтайдан Атырауға дейінгі ұлан асыр жерді иеленген қазақ аталы сөзбен ой, қариясына қарап бой түзеген. Сондықтан қартын сыйлаған елдің қазынасы мол деп түйген. Тарихты парақтасақ, ақсақалдар жастарды тәрбиелеп, отбасы құндылықтарын нығайтуға күш салған. Қасиетті дініміздің көптеген қағидалары туралы әңгіме болды бүгін. Азаматтар жан-жақтан, ардагерлер, ақсақалдардың рөлі, орны қазақ қоғамындағы. Олардың бүгінгі таңдағы қажеттілігі туралы әңгіме қозғалып жатыр. Бұна форум өте сәтті өтті. Қазақ жастың қайраты білекте, қарттың қайраты тілінде деп төрге шығарып, бата сұраған. Ақындар жырына қосып, ұлттың мұратын түгендеу үшін, ұлттық мемлекет болу үшін ақсақалдар амандығын тілеген. Егемен елді жауға алдырмайтын да, дауға қалдырмайтын да қазыналы қарттар.